Бақыт іздеп табамын деп байбалам салмай-ақ қойыңыз. Өйткені бақыт деген сіз тек оған жету үшін барлық қырыңызды танытуыңыз керек. Тағдырдан артық шебер, өмірден артық ұстаз жоқ. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Ақыл мидан қайнап шыққаны дұрыс. Біреуге риясыз сену оның қолына өз еркіңмен өткір қанжар ұстатқаның. Лыпып тұрған қанжармен ол сені қорғауы да мүмкін, бауыздауы да мүмкін. Әділетті болу үшін алдымен мейірбан болу керек. Жас та өтер, бірте-бірте кәрі де өтер. Баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаһанда мәңгі жасар жан жоқ, сірә кетеміз, кетті келер, тағы кетер. Ағашты кесетін балта, балтаның сабы ағаш. Өмірі өз амалыңның жемісі, өзіңнен басқаны кінәлаушы болма.